Германиядағы Люфтганза әуе компаниясы ұшқыштарының наразылығы басылар емес. Азаматтық әуе желілерінің жұмысшыларымен қоса тауар тасымалдаушы мекеменің де қызметкерлері жұмысқа шықпай қойды. Кемі екі күнге жоспарланған шара салдарынан мыңдаған әуе рейсі кейінге шегерілді. Ішкі қатынастармен қоса алыс жақын шетелдерге шығатын рейстер тоқтады. Ереуіл Германиядағы азаматтық авиация ұшқыштары кәсіподағының ұйымдастыруымен өтіп жатыр. Оның мақсаты Люфтганза қызметкерлерінің келісім шартын қайта қарастырып, зейнеткер шығу жасын азайту. Айта кетейік, ұшқыштар биыл осымен екінші мәрте наразылығын білдіріп жатыр. Ал былтыр дәл осында ереуіл 10 рет өткізілген болатын.